Ал Уралда танымал блогер карантинге қарамай мейрамханада сауық сайран құрған. Бұл аздай ол әрекетін әлеуметтік желіде жариялап, Урал мені жақсы қарсы алды. Біз үшін мейрамхана ашық, барлық қызметкерлер қызмет көрсетуде деген жазу қалдырған. Аталған бейненің негізінде ұсталған блогер соттың шешімімен 10 тәулікке қамалды. Сондай-ақ оған қызмет көрсеткен мейрамхана иесіне де айыппұл салынды. Ол 31-ші Наурыз күні мемлекеттік шекарадан өткен. Ресей Федерациясынан келген, яғни бұл карантин режимі енгізілгенге дейін келген. Бірақ полиция қызметкерлері оған ескерткен, осындай елімізде бірінші сәуірден басталып карантинлік режим жүретін туралы ескерткен, яғни карантин режимді бұзбауға жаңадай шақырған. Елордалық полиция карантин тәртібін бұзып, түнде бірнеше рет от шашу атқан ер адамды ұстады. Тәртіп бұзушыға сот шешімімен 26 000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Сонымен қатар Ақтөбе облысындағы Темір ауданының азаматы жалған ақпарат таратқаны үшін жауапқа тартылған. Ол блок бекет арқылы ауылға вирус жұқтырған адам кіріп кетті деген жалған хабарламаны таныстарына әлеуметтік желіде таратқан. Тәртіп бұзушы 10 тәулікке қамалды.